Армысыздар, құрметті көрермендер! Қысқасы, менде лафа. Алтынай Жорабаева екінші күйеуімен ара-қатынасы туралы айтты. Өнер иесінің сөзінше, жұбайы артық шаруа істетпей, керісінше жағдайын жасайды. Соңғы уақытта инстаға ештеңе сала алмай кеттім. Көзден кетсе, көңілден де кетеді демекші, мені ұмытып қалған жоқсыздар ма? Негізі өзім бақыттан басым айналып жүрмін. Үйдегі жұмыстағы көмекшілерімді демалыстарына жіберіп едім. Тойға да көмекшісіз жүргендіктен не видео, не фото салуға ерінемін. Бала-шағаны да бір айға Аланияға жібердік. Үйде отағасы екеуміз ғана. Құдай-ау, жолдасым ештеңе жасама дейді ғой, ұйқыңды қандыр, өзіңе ұнайтын нәрсені жаса, фильмдер қара дейді. Тіпті таңертең жұмысқа дыбысын шығармай жай киініп, бетімді сүйіп шығып кетеді ғой. Қысқасы, менде лафа, Аллаға сансыз шүкір.